Кесар, құрметті телекөрермендер, ТДК қырғы кетелі арнасының эфирінде бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары жаңалық тізгінінде мен Жандос Хамза. Алдымен бүгінгі күннің ең маңызды деген ақпараттарына назар аударсақ. Көп балалы отбасылардың жағдайын жақсартуды мақсат еткен республикалық жұмыс тобы құрылды. Ал біздің халық қалаулылары бұл мәселеге қаншалықты үлес қосады? Орал қаласының әкімі Мұрат Мұқаев халық алдында есеп берді. Орал қаласында қалың түскен қарды көтер алмай бір балабақшаның төбесі опырылып түсті. Абырой болғанда ешкім зардап шеккен жоқ. Осы және бұдан да өзге маңызды мәселелерді алдағы жарты сағатта өздеріңіздің назарларыңызға ұсынатын боламыз. Енді қазба жұмыстарын жүргізетін археологтарға қойылатын талаптарға таңдатылады. Бұл бүгін парламент мәжілісінде мақұлданған тарихи мәдени мұра объектілерін қорғау және пайдалану туралы заң жобасына енгізілді. Мәдениет және спорт министрі Арстанбек Мұхамедиұлының айтуынша, археологиялық лицензияны алу үшін мамандар міндетті түрде 5 жылдық тәжірибесі, ғылыми дәрежесі, еңбегі болу керек. Бұл талап бүгінде өте қажет болып тұр. Сондай-ақ заңсыз қазбалар жүргізу мәселесі өршіп тұрған айтылды. Министрлік мұндайлармен күресті күшейтпек. Қазақтың кең байтақ жерінің байлығы да артып жетілет. Бұл тек жер астында қара алтын ғана емес, өткен тарихтың қалдырған мұрасы да жетерлік. Елімізде әлі зерттеліп бітпеген археологиялық жұмыстар көп. Тек шығыс Қазақстанның өзі байлыққа тұнып отырған аймақ. Асфот шілікті тек қана жалғыз Зинола Самаш тағы да бір-екі азаматтар қазып жатыр. Шіліктіден басқа жаңа Тарбағатайда қанша ашылып жатыр. Берелдің қасында қаншама біздің қорғандар бар. Бүкіл Қазақстанда 5 шатыр бар. Оларға әлі біздің мүмкіншілігіміз жетпей жатыр. А кеңінен ашылса, әрине біз кең байтақ жерімізде қаншама керемет дүниелер болса, соғұрлым Қазақстанның мәртебесі мүлдем басқаша болады. Біз бұрында 1-2 алтын адам тапқанға бәріміз енді шын көңілден қуандық. Қазір алтынша бізде алтын адам бар. Оның екеуі қыз бала. Мұнда ғылым үшін туында отырған проблема байлығымызды заңсыз қазба жүргізіп жүргендер пайдаланып жатыр. Өкінішке орай сақ қорғандарын қиратып кетіп жатқандар баршылық. Қара археологтар дәл осы сақ дәуірдің қорғандарына көз салып отыр. Ол темір ғасырының кезегіне қарайды, бірақ қылмыскерлердің көздегені алтын. Сол үшін тарихи мәдени мұраларды қорғайтын заңға өзгеріс енгізу қажеттігі туындады. Министрлік археологтарға қойылатын талаптарды да күшейтіп отыр. Енді археологиялық лицензияны алу үшін маманда міндетті түрде 5 жылдық тәжірибесі, ғылыми дәрежесі, еңбегі болады. Айтқанда кеңінен қарастырылған заң бізде болған жоқ болады. Бізде бірінші заң 1992 жыл болған. Енді ол кездегі мысалы Қазақстан орны мен қазіргі Қазақстан орнын салыстыруға келмейді. Сол себепте біздің негізгі мақсатымыз біз тарихи құнды орындарды сақтап қалуымыз керек. Тек қана сақтау емес, оны кеңінен дүниежүзіне паш етуіміз керек. Жаңа сіз айтқандай, әрине ондай мысалы қауіптер көп. Қазірдің өзіне онда қауіптер көп. Соларды ары қарай болдырмау үшін, әрине оны соны түзету үшін осы заңға біз көптеген керекті нормаларды қосып отырмыз. Тарихи және мәдени мұрамызды қорғайтын заң жобасын мәжіліс бірінші оқылымда мақұлдады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қырғы телеарнасы, Астанадан. Көпбалалы аналар мәселесі парламентте көтерілді. Депутаттар президенттің тапсырмасымен көпбалалы отбасылардың әлеуметтік жағдайын жақсартуға қатысты құрылған жұмыс тобына белсенді қатысуға дайынбыз деп отыр. Бүгін мәжіліс депутаты Сәуірес Аманжолова үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаевқа сауал жолдап, мемлекеттің қолдауына мұқтаж азаматтар санаты анық көрсетілген арнайы әлеуметтік карта жасауды ұсынды. Сондай-ақ барлық депутаттың атынан Астанадағы тілсіз жаудан көз жұмған балалардың ата-анасына көңіл айтты. Тілші жалғастырады. Аймақтардан оралған мәжілісмендер көпбалалы отбасының әлеуметтік жағдайын жақсартуға арналған жұмыс тобына өз ұсыныстарын жолдады. Премьер-министрге арналған депутаттық сауалында Зәуреш Аманжолова Астанадағы жойқын өрттің құрбаны болған 5 қызғалдақтың ата-анасына көңіл айтып, көпбалалы аналарды қолдауға қатысты өз ұсынысын алға тартты. Как известно, по поручению главы государства создана рабочая группа правительства. Жаңадан құрылған жұмыс тобына әр өңір бойынша мемлекеттің қолдауына мұқтаж азаматтар санаты анық көрсетілген арнайы әлеуметтік карта жасауға жет. Депутаттар үкіметте құрылған жұмыс тобына белсене қатысуға дайынбыз.
Бүгінде 4 және оданда көп балалы отбасылары күміс алқа, алтын алқа егерлері 16 000 теңгеден астам жәрдемақы алады. Бұл сома жалпы барлық балаға санағанда. Яғни 7 балаға бөлсек, бала басына 2 000 теңгеден асып жығылады. Жәрдемақы бала 18 жасқа келгенше төленеді. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрі міндетін атқарып келген бүгін парламент мәжілісінің жалпы отырысында ант беріп, алғашқы рет қатысып отырған су жаңа депутат Нұржан Әлтаев айына 20 000 теңгеге бір баланы асырауға болады деген ойымен бөлісті. Я сам являюсь отцом пятерых детей. Мен өзім 5 баланың әкесімін. Бір сәтке елестетіп көріңіз, бұл сұмдық жағдай барлық баласынан айырылды. Жәрдемақы мәселесін қарастыру керек. Ия, меніңше айына 20 000 теңгеге үнемдей отырып, бір баланы асырауға болады. Қаржы министрі Әлихан Смайлов үкіметте өткен баспасөз мәслихатында көп балалы отбасына берілетін жәрдемақы көлемін өсіру мәселесі қаралып жатқанын айтқанды. Еске сала кетсек, ақпанның 3-нен 4-іне қараған түні Астанадағы Көктал 1 тұрғын үй алабында уақытша орынжайда өрт болып, 5 бала көз жұмды. Қаза болғандардың барлығы қыз бала. Балалардың ата-анасы түнгі уақытта жұмыста болған еді. Осы қайғылы оқиғадан соң көп балалы аналар үкіметке өздерін әлеуметтік қолдау мәселесін жақсартуды ұсынып, талаптарын алға тартқанды. Бүгінде үкіметте арнайы жұмыс тобы осы мәселені қарап жатыр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Ақыргек телеарнасы Астанадан. Көп балалы аналар мәселесі бүгін Орал қаласында өткен ашық әкімдік шарасында да талқыланды. Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Ғабидолла Оспанқұлов қатысқан шараға оралдық бір топ көп балалы ана келгенді. Әрине, олардан бөлек өздерінің жеке мәселелері бойынша қабылдауға шазылып жүрген халық та бар. Айта кетейік, ашық әкімдік шарасы дәстүрлі түрде өтіп келеді. Бүгін Батыс Қазақстан облысы әкімінің орынбасары Ғабидолла Оспанқұлов пен Орал қаласының әкімі Мұрат Мұқаев бастаған бір топ шенеунік халықпен кездесу өткізді. Ашық әкімдік шарасы аясында тұрғындар өздерін мазалаған сұрақтарын билік өкілдеріне жолдауға мүмкіндік алды. Сондай жандардың бірі Лилия Бобришева. Жетімдер үйінен түлегі баспана алуға көмек қолын созатын адам іздейді. Я оформила пособие, там 43 000 на двоих детей. Мен жетімдер үйінен түлегімін. 10 жылдан бері баспана кезегінде тұрмын. 2 балам бар. Жолдасым қайтты. Енді 2 баламен қалдым. Өзім жұмыс жасамаймын. Маған баспана алуға көмектесіп жіберсе деген тілегім бар. Тұрғындарды негізінен толғандыратын мәселе баспанасыздық, одан кейін жұмыссыздық, атаулы көмектерді алу мәселесі, жер қатынастарына қатысты да сұрақтарын қойғандар бар. Қала маңында саяжайларда тұрып жатқандар да әкімге келіп өз мәселелерін жеткізді. Саяжайда тұрамын, екінші саяжайда қатысуым жоқ. Жұмыссызбын, екі жас шағымда қызым бар, үйде отырмын. Екінші жолдасыммен тұрамын. Бұл кісі бір-бірінің қарамағында жұмыс істейді, күнделікті 2000 жарым ақша алып келеді үйге. Бұл жолғы ашық әкімдік шарасына өзгеше леп берген бір мәселе бар. Ол Батыс Қазақстан облысының көп балалы аналары жиналып, осы жиынға арнайы келген. Ондағы мақсаттары Батыс Қазақстан облысын басқарып отырған билік өкілдеріне аналардың мұнын жеткізу, көп балалы аналарға қамқорлық мәселесіне қатысты ұсыныстарын айту. Аналардың көбі сол баспана мәселесін қозғады. Оның әрқайсының өзінің әлеуметтік жағдайы бар. Біреу көп балалы ана, біреу жаңағы инвалид баланы тәрбиелеп отыр, жалғыз бастана. Соның бәрін статустарын қарап, анықтап, сосын кейін сіздерге жауабын береді. Аналармен кездескен облыс әкімінің орынбасары Ғабидолла Оспанқұлов қазіргі сәтте осы көп балалы аналар мәселесіне қатысты облыстық жұмыс тобының құрылғанын мәлімдеді. Облыс деңгейінде шешуге болатын кейбір мәселелер осы аймақтан шықпай шешіледі. Ал бір облыс көтере алмайтын дүние болса, республикалық жұмыс тобына жолданады, деді көп балалы аналармен кездескен Ғабидолла Оспанқұлов. Жанат Күшкінбай, Мирват Жағыпаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Орал қаласының әкімі Мұрат Мұқаев Бұхара халық алдында атқарған жұмыстарын баяндады. Өткен жылы қала бюджеті 41,4 миллиард теңге көлемінде қорытындыланыпты. Қыруар қаржының 39% білім беру, 24% құрылыс саласына жұмсалса, тұрғын үй шаруашылығы 21%-ға ие болған. Сондай-ақ облыс орталығында 56 ауыл шаруашылық субъектісі тіркеліпті. Олардың баршасы дерлік 174 миллион теңгені құрайтын мемлекеттің қолдауына ие болған. Әкім есебінде әлеуметтік салада атқарылған жұмыстарды да жіпке тізген еді. Өткен жылы екі қолға бір күрек таба алмай жүрген жандарға арнап 8 бос орындар жәрмеңкесі ұйымдастырылған. 2018 жылы 5300 оралдық жұмыспен қамтылған. Сондай-ақ жыл басынан бері 8 бос орындар жәрмеңкесі өткізіліп, мемлекеттік қолдау арқылы 365 адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту мемлекеттік бағдарламасы арқылы 64 адамға 747 миллион теңге микрокредиттер берілді. Қалың қардың зардабы әлеуметтік нысандарға да тиюде. Мәселен, кеше қаланың қақ ортасында орналасқан Золотой Петушок балабақшасының шатыры опырылып түсті.
Естеріңізде болса, биылғы маусымда осындай жағдай бірнеше мәрте қайталанып, зардабын халық көтеруде. Толығырақ алдағы бейне қатарда. Қардың қалыңдығына шыдас бермеген ғимарат шатырлары кезек-кезек опырылып түсуде. Абырой болғанда тірі жанға зардап келген жоқ. Десе де балабақшадағы балдырғандар үшін қауіпті болуы да ықтимал еді. Алайда жауапты мамандар дер кезінде келіп, бүгінде мектепке дейінгі білім беру мекемесінің шатырын қалпына келтіру шаралары қолға алынған. 1990 жылы құрылған балабақша 140 орындыққа 6 топ жұмыс істейді. Қашан жөндеу көрді соңғы рет? Жөндеу жылда текущий ремонт болады бізде. Бірақ сонда да капитальный ремонт әлі болған жоқ. Қазір бүлдіршіндерге төніп тұрған қауіп жоқ. Әдеттегідей қызмет қайнап жатыр. Ал шатырдағы зардап келген 35 шаршы метр аумақ санаулы күннен соң қайта қалпына келтіріледі. Төтеншеліктер болса, облыста күні бүгінге дейін осындай 5 оқиға тіркелді дейді. Евразия 56 көп пәтерлі үй, сосын жаңағы 4-ші кәсіптік лицей. Подстепный аумағында жаңағы жеке үй көп пәтерлі, Орал аумағында, Орал қалада жаңағы көп пәтерлі жеке үйде осын жаңағы балабақша. Айта кетерлік жағдай, құрылысшылар қызметке кірісіп кеткен, тек балдырғандарға сол құрылыстан қауіп төнбесе игі. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жапар, Александр Грабырев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Ал Орал қаласындағы Северо-Восток көшесіндегі нөмір 30-ші үйдің тұрғындары төбеден аққан суды қайда жіберерлерін білмейді ал. Қазір қыс мезгілінде төбедегі қардың мөлшері де өте көп. Көктем мен күзде соның кесірінен төбеден аққан қар суы үйді алып кетеді деп отыр тұрғындар. Әсіресе 5-ші қабатта тұрып жатырғандар көктемеде үйіміз түгел суға толып қала ма деп уайымдайды. Тұрғындардың уәжін арна тілшісі тыңдап келді. Бұл 4-ші қабаттағы пәтер. Соның өзінде төбеден кеткен су үйдің сақпатын алып тұр. Қыстың ішінде осындай болып тамшылап тұрған су ертең көктемде төбемізден шелекте бағады деп отыр тұрғындар. У нас течет балкон уже 4-й год. Менің үйім 4-ші қабатта. 5-ші қабаттағы көршінің жағдайы тіпті қиын. Өздеріңіз көріп тұрсыздар, үйдің ішін ылғал алып кеткен. Құдды бір жаңбыр жауып тұрғандай сарылдап ағады. Қазір қатып жатыр. Ертең күн жылынса не болады? Төбенің қарын ешкім тазаламайды. Ал бұл енді 5-ші қабаттағы үйдің көрінісі. Төбеден аққан судан бірінші болып зардап шегетін осы 5-ші қабаттың тұрғындары. Үйдің төбесінен аққан су барлық жерді ластаған. Даже вот у меня до 4-го дошло, невозможно. Көріп тұрсыздар ғой. Төбеден аққан судың кесірінен үйіме жөндеу де жүргізе алмаймын. Төбеден аққан судан зардап шегіп отырмыз. Пәтер иелері кооперативіне айтып-айтып шаршадық. Енді кімге айтарымызды білмейміз. Тұрғындар төбенің қары да уақытылы тазаланбайды деп шағымдана. Төбеден аққан мұздар сол күйі тұр, ешкім алмайды деп налыйды зейнеткерлер. Біздің пәтер иелері кооперативінен түк пайда жоқ. Мен өзім жеке неше рет жазбаша өтініш білдірдім. Төбені ешкім тазаламайды. Міне көрдіңіз бе, мұздақтардың бәрі салбырап тұр. Қарды ешкім алмайды. Көктемде не болады? Ал осы үйге жауапты управдом пәтер иелері кооперативі болса былай дейді. Біз тұрғындарды тұрғын үйлерді жаңғырту бағдарламасына қатысып, үйдің төбесін жөндетуге шақырамыз. Ол жөнінде жұмыстар жасайтын боламыз. Ал қар мәселесіне келсе, қар уақытылы тазаланып тұрады. Тек соңғы жауған қар өте көп болды. Аздап еріп, төбеден кетіп жатырған сол болар. Біз қарды уақытылы тазалап тұрамыз. Дәл қазір үйдің төбесі құрғақ. Төбесінен су кетіп тұрған бірнеше үй тұрғын үйлерді жаңғырту бағдарламасы арқылы төбелерін жаңартқандарын білеміз. Осы үйдің тұрғындары үшін де сол бағдарламаға қатысу тиімді болар еді. Жанат Көшкінбай, Мирват Жағыпаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы. Дәл осы тақырып кеше Орал қаласы әкімінің орынбасары өткізген жиынға өзек болды. Көп пәтерлі тұрғын үйлердің төбесінен уақытылы қардың тазалану мәселесіне салақ қарағандар жауапқа тартылады. Десек те ақұлпаны жинау мәселесі күн тәртібінен түспей отыр. Қаңтар мен ақпан айынан бастап қаламызда орналасқан бірқатар тұрғын үйлердің шатыры қардан тазаланбай шатыр құлады. Шатырдағы қарды тазалау мәселесіне орай қала әкімінің орынбасары төтеншеліктер мен пәтер иелері кооперативтерінің өкілдері арнайы бас қосты. Толығырақ келесі сюжетте. Орал қаласында орналасқан тұрғын үйлердің шатырын қардан тазалау керек. Осындай мақсатпен қала әкімінің орынбасары, коммуналдықтар, төтеншеліктер мен пәтер иелері кооперативінің өкілдері бас қосты. Мақсат біреу: қар еріген тұста шатырды құрғақ ұстап, төтенше жағдайды болдырмау. Шатырдағы қардың көптігінен қаңтар мен ақпан айында бірнеше тұрғын үйдің шатыры құлап, азаматтарға қолайсыздық тудырып отыр. Қарды тазалау жұмыстары бәріне де түсінікті. Осы сауал өте маңызды. Сол себепті баршаңыз қар тазалау жұмыстарын бастасаңыздар деймін. Ертеңі осы сауалдар тұрғындарды толғандыратын болады. Төбені жөндемес үшін оны қардан тазалау қажет.
Пигу күлдері қарда тазалау жұмыстары барысында кездесетін қиындықтарын ортаға салды. Мәселен, шатырдағы ағылпаны түсіруге үйлердің жанынан тұрғызылған қосалқы дүкендер кедергі келтіретін көрінеді. Сол себепті пәтер иелері кооперативтері қарда қайда тазалайтындықтарын білмейді. Жиында сөз алған қалалық пик ассоциациясының төрағасы құлаған шатырдың барлығы қардың салдарынан емес тозығы жеткен соң құлады. Қыстыгүні төбедегі жабынды мүлдем жөндеуге болмайды дейді. Жалпалғанда ережеді қарда тазалау туралы айтылмаған ауа райы нөлден төмен болған кезде жұқа жабындарда жұмыс жасауға болмайды. Себебі шатырдың кейбір бөлшектері зақымдалады. Шатырдағы қарда тазалау мен шығару деген болмайды. Төбенің барлығы жазда жөнделуі тиіс. Егер жөндеу жұмыстары болмаса, онда үйдің иелері жауапты болмақ. Олар модернизацияға да барғылары келмейді. Енді үмітіміз парламентте қаралып жатқан заң жобасында. Сондай-ақ жиын барысында пик өкілдері бір шатырды қардан тазалау үшін әрбір квадрат метр үшін 200 теңге төлеу керек дейді. Өз кезегінде төтеншеліктер қауіпсіздік шараларын еске салған еді. Ал қала көлемінде ақпан айынан бастап көктемгі су тасқынының алдын алу шаралары басталды. Ажар Хамитова, Ербол Аманшин, Рустам Жұмашев, ТДК Грек телеарнасы. 8 ақпан күні Мұхит көшесіндегі 124-те 2-ші мекен жайында орналасқан бір қабатты үйдің шатыры қардың қалыңдығынан опырылып түскен еді. Оқиға орнына қала әкімі Мұрат Мұқаев пен төтенше жағдайлар қызметкерлері келіп, тұрғындарды уақытша пәтерлерге орналастыру жұмыстары жүргізілген болатын. Бүгінде аталған баспананы бұзу жұмыстары басталып кеткен. Қазір онда ешкім тұрмайды. Пәтер иелері өздерін жылжымайтын мүлік иесі екенін дәлелдейтін құжаттарын құзырлы мекемеге тапсыруда. Құрылыс жұмыстары күн жылынысымен басталатын болады. Сейчас документы все собирают. 5 квартир еще. Қазір аталмыш үйде тұратын тұрғындар құжаттарын жинауда. Барлығы осы үйде тұратындарын дәлелдеп келіп жатыр. Ал келгендеріне уақытша пәтер берілуде. Мәселен, бүгін 6 пәтер иесі құжаттарына келіп тіркетті. Көктемгі су тасқынын апатсыз өткізу маңызды. Бүгінгі таңда Батыс Қазақстан облыстық төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері барлық деңгейдегі жергілікті атқарушы органдармен бірлесе отырып, су тасқынының алдын алудың кешенді іс-шараларын ұйымдастыруда. Осы орайда Қазгидромет филиалы өкілдері төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлерімен бірлесіп, Тасқала және Бәйтерек аудандарында Деркөл өзеніндегі қар жамылғысының биіктігі мен қардағы судың қорын анықтау жұмысын жүргізілді. Мәселен, Ақжайық ауданында биыл қар мөлшері өзге аудандардан аз болса, Тасқала ауданы Бастау ауылында қардың қалыңдығы 50 сантиметр, қардағы судың қоры 115 миллиметрді құрап отыр. Осы орайда сала мамандары көктемгі тасқынның алдын алу шараларын бастап та кетті. Халық арасында сөз қалыптасып кеткен, жаңағы далалық жерде біздер өлшеп атқан қардың биіктігі 56 сантиметр болса, мысалы тасқаланы тұрғын ретет, біздерде ауламызда 1 метр, метрдің үстінде қар жатыр деп. Біздер ол мына Қазгидрометтің мамандары өзінің арнайы бекітілген маршрут бар. Қар өлшеу жұмыстарын жүргізетін ол маршрут тиісті ережеге сай болу керек. Далалық аймақта тегіс жерде ұзындығы 2 километр. Сол жерде біз қардың биіктігін өлшейміз. Ал мына ауыл аймақтағы ол өлшеген қардың биіктігі дұрыс болып саналмайды. Өйткен себебі ол жаңа боран кезінде, қар бұрқасын кезінде жаңағы қарлар ұстап қалатын кедергілер бар. Бүгін Батыс Қазақстан облыстық төтенше жағдайлар басқармасы мамандарының ұйымдастыруымен қауіпті улы биологиялық, химиялық заттарды қорғанудың түрлі тәсілдерін көрсеткен оқу-жаттығу шарасы өтті. Оған Ұлттық Ұлан сарбаздары мен қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының мамандары да қатысты. Оқу-жаттығу нөмірі 1-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімшесінің алаңында өтті. Алдымен сарбаздарға улы заттар туралы түсінік беріліп, олардан қорғану тәсілдері көрсетілді. Кейін арнайы ұйымдастырылған орында апатқа ұшыраған өте улы зат толтырылған көліктің қауіптілігін жою бағытында жұмыстар жүргізілді. Яғни сарбаздар оқу әдістемесінде көрсетілген қорғану тәсілдерін практикалық бөлімде қолданып, құтқару шараларын атқарды. Бүгінгі жаттығуда Ұлттық Ұлан қызметі бар, және Батыс Қазақстан облысының қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің радиологиялық химиялық қызметі қатысуда. Біліктіліктерін шыңдау болып табылады. Жаңағы біреулерге үйрету, білмейтін нәрселерімізді үйрену деген сияқты. Жалпы облыс бойынша улы химиялық заттар шығаратын 10 кәсіпорын бар. Ал аталған бағыттағы апатты жағдай осыдан 4 жыл бұрын орын алыпты. Оған дейін соңғы 4-ші жағдай осы химиялық төгіспен 2014 жылы болды. Бірақ сонымен қатар жыл сайын сынап төгілетін жыл сайын орын алады.
Олы заттардан қорғану шаралары алдағы уақытта өзгеде мекемелерді ұйымдастырылатын болады дейді төтеншеліктер. Айнұр Төлеуғалиқызы, Зайбулат Жапар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Құрметті телекөрермендер, осынау жаңалықтар топтамасынан соң эфирге шындықпен бетпе-бет бағдарламасы шығады. Бағдарламаның бүгінгі тақырыбы аңшылық маусымындағы мәселелер. Жалпы аң атқанда қандай талаптарды сақтау керек? Елімізде, өңірімізде киік ату неге тыйылмай тұр? Табиғат сақшыларының қауіпсіздігі мен құқықтары қалай қамтамасыз етілген? Осы және өзге де сауалдарға бүгін Батыс Қазақстан облыстық орман шаруашылығы және жануарлар дүниесін қорғау аумақтық инспекциясы басшысының орынбасары Туралиев Закария Есболатұлы жауап береді. Егер қонаққа қояр сауалдарыңыз болса, 26-90-77 нөміріне хабарласыңыздар. Құрметті телекөрермен, осымен бізге келіп түскен ақпараттар легі тәмәм. Эфирде тек жағымды жаңалықтармен жолыққанша ел жұрт аман болсын. Демеушісі «Дом жалюзи». «Дом жалюзи» біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Еуразия дағылы 87, байланыс нөмірі 26-94-42, және де Шолохов көшесі 33, байланыс нөмірі 52-66-08. Дом жалюзи біз сіздің терезеңіздің көркін келтіреміз. Мекен жайымыз Еуразия дағылы 87, байланыс нөмірі 26-94-42, және де Шолохов көшесі 33, байланыс нөмірі 52-66-08.